Қарағанды облысына қарасты Абай қаласының әкімін тұңғыш рет халық сайлайды. Науқан алдағы жексенбіде өтеді. Қала әкімі болуға 4 кандидат үмітті, арасында қазіргі басшы да бар. Тілшіміз Дәуренбек Бағдаулетұлы қала тұрғындарының саяси науқанға қатысты пікірін біліп қайтты. Абай қаласында дауыс беруге құқылы 19 мыңнан астам адам бар. Жалпы аудан тұрғындарының тең жартысы осы қалада шоғырланған. Сайлауға деген халықтың пікірі де әртүрлі. 13 сәуір күні осында сіздерде қала әкімінің сайлауы болады. Білесіз бе? Иә, білем. Кандидаттардың бағдарламасымен таныстыңыз ба? Жоқ, танысқан жоқпыз. А дауыс беруге келесіз бе? Дауыс беруге келеміз. Айтайын. Қала әкімдерін халықтың өзі сайлағаны дұрыс па? Несімен дұрыс? Дұрыс, дұрыс. Несімен дұрыс ойлайсыз? Енді қой, порядок болады, қарап жүреді. Каждый остальный кутергур. Ну, я так думаю, наверное, да, нужно. Мы должны, наверное, принимать участие. Это наш город. Мы должны, наверное, знать, кто будет наш аким. Ал қала тұрғындары кімге дауыс берерін ойланып жүрген шақта сайлау комиссиясы өкілдері учаскелерді жасақтап жатыр. Жексенбі күні саяси науқан өтетін 19 учаске жұмыс істейді. Қазір айтып өтсеңіз, Абай қаласындағы ең үлкен сайлау учаскесінде қазір дайындықтарыңыз қалай жүріп жатыр? Бізде дайындық былай. Міне, біріншіден біз мына жерге мүгедектерге арналған бұрышымыз бар. Міне, 3 кабинкамыз бар, кебешірге дауыс беретін кісілерге. Дауыс беру кабинкалары. Дауыс беру кабинкалар. Мына жерде бізде тақтамыз, бұрышымыз бар. Бүкіл осы жерде ақпараттарымыз бар. Біздің үміткерлеріміздің тізімдері тұр. Қазіргі күні мұнда бюллетендер жеткізілген. Олар полиция бақылауында. Ал кандидаттар әлеуметтік желі мен қалалық газет арқылы үгіт-насихат жүргізіп жатыр. 9 сәуір заң бойынша тыныштық күні болып есептеледі. Атап өткен жөн, бұл жерде екі кандидат өзін-өзі ұсынушы, және бір кандидат Аманат партиясының, және бір кандидат Қазақстан халқы партиясының артынан өзін-өзі ұсынып отыр. Сонымен қатар 10 сәуір күні Абай ауданы бойынша ауыл әкімдері де сайлауға түседі. Бұл жолы Есенгелді және Құрма ауылдық округтеріне жаңа басшы сайланады. Ал Қарағанды облысы бойынша 12 әкім сайлануы тиіс, себебі олардың да мандаттық мерзімінің аяқталуына аз қалған. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Сайлау Игіліков, Аслан Демесбаев, Қарағанды облысы, хабар 24.